Баршаңызға сәлем. Сіздермен сүзбелі тоқаштың рецебімен бөлісетін боламын. Видеоны көрмес бұрын менің каналыма тіркеліп кетуді ұмытпаңыз. Алдымен жұмыртқамызды, содан соң шекерімізді салып, венчиктің көмегімен жақсылап араластырып аламыз. Содан соң сүзбемізді салып, іртігі жазылғанша араластырамыз. Дәміне қарай тұз саламыз. Содан соң қопсытқышымызды қосып салып жібереміз. Ерігенше жақсылап араластырамыз. Ұнымызды 2 немесе 3 бөлікке бөліп салыңыздар. Бірден салып жіберсеңіздер, қатты болып иленіп қалады. Мен 3-ке бөліп салдым. Соңында венчикті тастап, қолдың көмегімен жұмсақ қамыр илеміз. Міне қамырымыз осындай жұмсақ әдемі болып шықты. Енді қолымызға жабыспайтындай ету үшін қолымызда сұйық маймен майлап, кішкене илеп жібереміз. Енді осындай тақтайшаға немесе үлкендеу ыдысқа осылай қамырымызды кішкене бөліктен алып, дөңгелектеп шығамыз. Қатты үлкен болып кетпеу керек, көлемі. Орташа көлемде дөңгелектеп шығыңыздар. Себебі майда қуырған кезде арасы піспей қалуы мүмкін. Міне осындай болып шықты. Енді тапамызды, майымызды қыздырып қоямыз. Өте баяу отта қыздырамыз. Содан соң тоқаштарымызды салып, өте баяу отта 20-25 минуттай пісіреміз. Содан соң осылай қозғап тұруды ұмытпаңыздар, себебі бір жағы піссе, бір жағы піспей қалуы мүмкін. Міне менде осындай түске енген кезде майынан сырғып тоқаштарымызды ала береміз. Бірақ міндетті түрде майымызды өте баяу отта қыздырамыз. Соны ұмытпаңыз, себебі тоқашымыз толықтай пісіп шығу керек. Міне біздің тоқаштарымыз дайын. Бетіне осылай қант ұнтағын сепсеңіздер болады. Өте дәмді, керемет болып шығады. Жасап көріңіздер, сіздерге де кеңес беремін. Менің арнама тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыздар, себебі алдағы уақытта керемет рецептермен бөлісемін. Сіздермен болған Жансая ас болсын.